Армысыз телекөрермен, кайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпаратты сазды күн шуа бағдарламасы кезекті шығарылымға кіріседі. Тамыздың 5-і аптаның бел ортасына да келіп жеттік. Ойға алған, қолға алған әр істеріңіз берекелі болсын. Күннің шуағындай жарқыраған көңіл күй тілейміз ардақты әлеумет. Ал біз сәрсенбінің сәтті күнінде сыр мен жырға толы сұхбат құрмақпыз, себебі студиямызға Қадыр Мырзалиев атындағы мәдениет және өнер орталығының өкілдері келіп отыр. Бізбен бірге болыңыздар, арна қосулы тұрсын. Ардақты әлеуметке белгілі биыл Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың иегері ақын Қадыр Мырзалиевтің туғанына 85 жыл толды. Болмысына кие қонған, зор құрметке ие болған әдебиеттің көрнекті өкілі Қадыр ақынды елі еш ұмытқан емес. Қалдырған мұрасымен де күні бүгінге дейін сусындап келеміз. Бүгінгі хабарымызға келген меймандармен де әңгімелейтін боламыз. Ендеше алдымен таныстырайын. Айнабек Бисенғалиев, Эльдар Ихсанов, өңірімізге белгілі ақындар, аталмыш орталықтың мамандары, қызметкерлері. Қош келдіңіздер, құрметті ағалар, көңіл күйлеріңіз қалай, саулықтарыңыз жақсы ма? Қазіргі заманда ең басты байлық саулық екені тағы бір мәрте дәлелді болып жатыр ғой. Сондықтан алдымен денсаулықтарыңызды сұрайын. Шүкір Аллаға. Енді карантинде сіздерге ешқандай кедергі болған жоқ. Орталық онлайн түрде өзінің жұмысын жалғастырды. Енді орталықтың жұмысына тоқталмас бұрын алдымен осы ұлт ақыны атанған жауһар жырларымен жұрттың жүрегін жаулаған көрнекті тұлғамыздың Қадыр ақынның сіздер үшін ерекшелігін, қадірлі орнын білсек, көрерменге алғы сөз ретінде айтып кетсек дейміз. Сөз кезегі өздеріңізде. Енді Қадыр ақын қазақ үшін қадірлі болғасын, біздер үшін де қадірлі. Қадырға баға беретінде енді оқып зерттеп жеткен жоқ біз әлі. Өзі айтатындай, ол үшін былай-былай жүрісті қойып, жұмыстану керек. Ешқайда бармай, қонаққа шақырса, қонаққа бармай, 5 жылдың ішінде 15 жылда жазатын дүниені жазып кеттім деп айтады ғой. Енді Қадырға баға берген өзінің замандастары бар. Оның ішінде биыл 100 жылдығы тойланғалы отырған батыр, ғалым жазушы Жуан Молдағалиевтің өзі Қадыр мықты ақын, тіпті менен де мықты ақын деп бағасын беріп кеткен. Мұқағали атамыздың өзі Қадырды найзағайлы ақын деп бағасын берген. Ұлтымыздың абызы Әбіш Кекілбаев та Қадырды әлі әріп танымайтын баладан әріпті көзілдіріксіз көрмейтін қарияға дейін біледі, өзім біледі, өзім білмесе де сөзім біледі дейді. Одан асқан баға бере алмайтын шығармыз біздер. Жақсы, енді орталық жемісті еңбек етіп келеді. 5 жыл аз уақыт емес, 5 жылдың ішінде көптеген жобалар жүзеге асты. Соларға тоқталып кетсек. Мынау жаңа өзіңіз айтып жатқандай, елдің бәрі білетіндей, биыл осы ұлттың ұлы ақынының 85 жылдығы. Бұл 85 жылдық аясында біздің орталықта көптеген шаралар жоспарланды. Республика көлемінде, облыс көлемінде ауқымды шаралар. Дегенмен мынау елдің басына жалпақ жұртқа бірдей түскен індеттің кесірінен кейбір шаралар тоқтап тұр. Бірақ енді осы індеттің беті қайтқан уақытта біздер бұл жобаларды міндетті түрде іске асыратын боламыз. Себебі көптеген игі істер қордаланып тұрған нәрселер бар. Мынау бұл орталық дегенде қазір Қадыр Мырзалиев орталығы дегенде елең етпейтін, оған нән бермейтін, жаны жайсаң көрермен жоқ десе де болады. Себебі бізбен бірге жасап келе жатқан, біздің әрбір ісімізге көп болып келе жатқан тек қана ол мынау өнерді түсінетін, өнерді бағалайтын, Қадыр шығармашылығына құрметтейтін, жалпы осы біздің облыс өңірде туған, елімізде туған ұлы тұлғалардың шығармашылығына бейжай қарамайтын адамдар. Осыдан 5 жыл бұрын ашылған Қадыр атамыздың 80 жылдығына орай ашылған орталық, мәдениет және өнер орталығы, оны елдің бәрі біледі, ол жағын айтып жатпайық. Дегенмен сол 5 жылдың ішінде біздер көптеген игі іс шараларды ұйымдастырдық. Біздің Қадыр Мырзалиев атындағы мәдениет және өнер орталығының іргелі ұжымы, жас ұжым болса да біздер мынау игі шараларды мейлінше сапалы, мейлінше саралап ұйымдастыруға тырыстық. Мынау жобаларды айтып жатырмыз. Көптеген осы шараларды ұйымдастыру барысында көптеген жобалар өмірге келді. Елеулі есімдер, ауылдағы ардақтылар,
жарқ етіп сөнген бір жұлдыз, ауылдан сәлем секілді тасада жүрген таланттар. Бұл шаралардың енді әрбір негізін алып қарайтын болсақ, аттар айтып тұрғандай, өмірден өткен тұлғаларды еске алу кесі болсын. Бұл жерде енді өнер мәдениет тек қана осы сала емес, басқа да еліміздегі салалар, білім саласы, медицина саласы, спорт саласы, сондай адамдарды, тұлғаларды еске алу болмаса көзі тірі, бүгінде еңбек етіп жүрген алдыңғы толқын, үлкен толқын аға апаларымызбен кездесу кештері бұл. Өңірімізді тек қана өңіріміз емес, белгілі көлемде, үлкен жоғары республика көлемінде бізде шаралар ұйымдастырылды. Бүгін айта кететін болсақ, мынау Есенғали Раушанов секілді, Қасымхан Бегімханов секілді үлкен ақындармен кездесу кеші, сондай ақ күні кеше өмірден өткен мемлекеттік сыйлықтың иегері заңғар жазушымыз Қажығали Мұхамбетқалиұлымен кездесу кеші. Енді ол Қажығали ағамыздың біздің елге қалай қатысы бар десек, ол енді біздің батыр атамыз Сырымның шығармашылығын, Сырымның өмірін насихаттаған, Сырымды қайта тірілткен деген атпен өтті. Бұл енді тізе берсек көп, және де бұл мәдениет және өнер орталығы мәдени іс-шараларды ұйымдастырумен қатар біздің енді аты қадырдың орталығы болғаннан кейін, аты ақынның орталығы болғаннан кейін негізінен ақын шығармашылығын насихаттау. Әрине ақын шығармашылығы кейбіреулер ойлауы мүмкін, ол насихаттауды қажетті етпейді деп дей тұрғанмен де бұны біздер тереңнен, кең көлемнен, тек қана облыста емес, басқа да шалғай жатқан ауылдар, өзге қалалар, біздер қадырдың елі дегенді білдіру мақсатында біз қадыр, бізден осындай Сұлтан Махмұттың өлеңі бар емес пе еді, біздерде мынадай бар, мынадай бар, біздер қадырмен неге мақтанбауымыз керек. Жаңа елдер айтып жатыр, қадырға берген әдебиеттің үлкен классиктерінің өзі баға беріп жатқанда, тіпті Мұхтар Әуезовтің өзі де жыл күткендей жаңалық сезінем деген үлкен мақаласында қадырға үлкен арнайы тоқталып, оның шығармашылығына жас кезінде, ол кезде қадыр атамыз студент кезі, сол кезде бағасын берген, ол классиктер бағасын берген қадырды неге туған жері болып, біз неге оны бағаламасқа, неге құрметтемеске. Осы орайда, осы мақсатта дала дидары көшпелі өнер ұжымы құрылды, оның да есімі елге таныс. Тек қана қадыр шығармашылығы, қадырдың сөзіне жазылған әндер жетерлік, оның бәрі ел аузына таралған өте мағыналы әндер, оның композиторлары да осы мүйізі қарағайдай үлкен композиторлар. Және мынау қадырдың өлеңдері өз алдына, қадырдың афоризмдері бар, даналық ойлары, және қадырдың тағы бір қыры мынау қақытпа қалжыңдары, табан астында сөз төп, әзіл қалжыңмен жауап беретін, ұтымды жерден сөз табатын, осы барлық шығармашылығы кез келген ортада айтылған жақсы сөздер барлығы насихатталады. Бұның бәрін ұйымдастыру барысында, мана бағдарламаны жасақтау барысында осы орталық ұжымының еңбегі өте зор, және орталық басшысы Бауыржан Ергенұлының бұл жерде ерен еңбегін айтып кету керек. Енді ол жоба дүниеге келді, бірақ оны әрмен қарай алып кету үшін де үлкен күш жігері керек, оған да барын салу керек. Сондықтан бізде дала дидары деген үлкен жобамыз, көшпелі өнер ұжымының мақсаты жұмыста бізде күн тәртібінде бірінші орында тұр деп айтуға да болады. Біздер Алматы қаласы, бүгінгі Нұр Сұлтан қаласы, көршілес Атырау облысы, Маңғыстау облыстарына, Ақтөбе облыстарына, және де осы облысымыздың барлық түгелге дерлік аудандарына, ауылдарына өнер сапарын жасадық. Қалай қабылдады халық? Енді бұл жоба, бұл шара тек қана қадыр шығармашылығын насихаттайтын, насихаттауға арналған жоба болғаннан кейін, оның ішінде біздің облысымызда танымал өте өнер адамдары болғаннан кейін, ол тек қана эстрадық сала емес, домбырамен ән айтылады, оның ішінде өлеңдері оқылады, манағы қалжыңдар айтылады, бір халыққа жақсы серпін берді деп ойлаймыз. Ең басында жоба алғашқы дүниеге келгеннен бастап, ең бірінші алғашқы өнер сапары, алғашқы кештердің өзінен ақ халық жылы қабылдады. Біз барған ауылдарда қошеметсіз, құрметсіз болған жоқпыз. Ең бастысы бұл тың жоба. Бұл не жоба екен деп келіп, басында тосырқап келгендер де болған шығар, не екенін көрейік деп келгендер де болған шығар, бірақ жаңағы өнерді көргеннен кейін халық өзінің ризашылық сезімін білдіріп, әрине ол енді ауылдағы, ауданның, аудандағы басшылықта отырған өкілдер өз алдына, олардың манағы ресми сөздері өз алдына айтылу керек нәрсе шығар, бірақ ең бастысы халықтың қошеметі. Оның ішінде сосын тағы бір ерекшелігі, біздерде енді біздің орталықта
жаңағы облыстағы айтыскер ақындардың түгелге дерлік қызмет атқарады, басы бір жерде біріккен. Біздің манағы кешіміздің арасында айтыстың да көрігі қызады, басқалайда манағы өлеңдерді сол тек қана ақындар оқиды, болмаса қадырға арнаған өлеңдеріміз бізде Елдар, Талғат Мұқи, Бекболат Қалент, Мұрат Мерлан, Орынбек, Меңдіқұл, Мақсат Тұяқ деген тамаша-тамаша ақындарымыз бар. Олар енді жалпы қадырға арналып болсын, қадыр өлеңдерін оқу болсын, бір сөзбен айтқанда тиянақты жұмыс жасауға атсалысып жатыр. Және де мынау шығармашылық бөлім қызметкерлері, және бізде ақпараттық топ бар. Жалпы қай-қай біздің бөлімдер болсын, осы қадыр орталығының осындай деңгейге жетуіне бірден бір үлес қосып жатыр деп толық сеніммен айтуға негіз бар. Оны мен айтпасам да жалпы халық, көрермен, болмаса басшылық болсын, жалпы мынау мәдениет саласында біздің 5 жылдың ішінде алған орнымыз зор ғой деп ойлаймын. Нағыз қайнап жатқан шығармашылық орта, мәдени ошақ. Енді өзге өңірлерден арнайы қадырдың үйіне барамыз деп іздеп келушілер де өте көп. Атамыздың мұражайы да бар, оның ішіне де келушілердің саны енді карантинге дейін де көңіл қуантарлықтай болған шығар. Әрине, ол мынау алыстан арнайы келген адамдар да, болмаса басқалай өнер сапарымен келген адамдар болса, мысалы жазушы, ақын болсын, әнші болсын, күйші болсын, көзін көргендер әсіресе қадекеңнің орталығына келеді. Кейбір тұлғаларымыз келгенде жаңағы мұражайдың ішіндегі өздері туралы ақпаратты көріп кейде көңіл көншітіп жатады, қуанып жатады. Сол кезде мысалы бір сүгіретті көріп болса, оның тарихын осылай жер осындай жерде түскен еді, ол кезде қадекең бүй деп айтып еді деп, тіпті бұл орталыққа мынау шетелден келген туристерде ат басын бұрып, сосын енді біз манағы біздің музейде таныстырушылар жалпы түсіндіріп айтылып жатады, осындай ақын, осындай әнді естідіңіз ба деген сияқты. Мына көршілес орыс, ресей мемлекетінен әсіресе көп келгенде енді Атамекен деген әнді біледі ғой көпшілік. Осы турасында оның музейдің ішінде жалпы 6000 үстінде кітабы жеке кітапханасынан алып келген, және де құндығында фотосуреттер, естеліктер бар. Оны енді көрермен қауым, жалпы қадыр орталығына келген адамның барлығы біледі, құрылса ішінде арнайы мына қалалық кітапхана, Максим Горький атындағы кітапхананың филиалы жұмыс жасайды. Жанғали атындағы оқырман бөлмесі, Жанғали Набиуллин деген үлкен ақын ағамыз өткен ғой, осы жайлы өте тамаша мықты ақыны, қадырдың өзінің берген бағасы үлкен мақаласы бар. Осы жұрт Жанғалиді білмеген деген, осы мынау өзінің жерлес қаламгер ретінде өте үлкен бағасын берген. Жалпы қадыр орталығына елбасымыздан бастап келді, арнайы келді. Сол мынау үкімет басшысы болмаса, мынау мәдениет министрлігінен болсын, қай сала болсын, мынау басшылықтан, республикадан, нұр сұлтан қаласынан, Алматы қаласынан келген адам біздің орталыққа бір соқпай кетпейді. Бәрекелді. Енді орталықтың жұмысы әлі де жемісті жалғасады деп сенеміз. Жоспарларда көп шығар. Енді бұл орталықта жұмыс істеп жатқасында міндетті түрде өлеңін білмеуіміз мүмкін емес. Ендеше жыр оқу мезетіне кезек берсек, қадыр ақынның жырымен сусындасақ деген тілек бар. Екеуіңізден де әрине осы әдебиеттің өкілі болғандықтан поэзия сұраймыз. Өлеңдер көп қой, соның ішінде мен өзімнің жаныма жақын он баласы барана деген өлең бар, соны оқып берейін. Жетім өскен қыз едіңіз панасыз, енді бүгін жатқан байтақ даласыз. Ел анасы болдыңыз сіз болмайше, он азамат, он балаға анасыз. Адам жаны өрілмеген таспадан, адам-адам ұғамын тасынадан. Он баласы барананы бүгінде он есе артық сыйлау керек басқадан. Қызыл шақа сәби үшін егесте, көрместі де көрдіңіз-ау көбесте. Бір он жылға қартайтқан мен әрғайсысы он жылдан жасартты да емес пе? Арасында ошақ пенен бесіктің айдай кездер өтіп тұрас есіттім. Санығанша енді міне күн сайын сізді күтіп сағынатын есіктің. Білмесек деп бұл өмірдің қысымын, шотқа қағып табысы мен түсімін. Жаялықтан қашқан жандар бір кезде жүр қазірде ермек қылып мысығын. Бесіктегі немерені күнім деп отырсаңыз сіз теректің түбінде. Қиынынан қашқан жандар сәбидің итжетектеп қыдырады бүгінде. Қыдырыңыз, күй шертіңіз ән салып, қайғы сізді қумайды енді қамшалып.
Kança kelin, kança küyü balanız, kodalar men, kodağıylar kançalık. Besik jıra asad adam münezin, besik jıra en süyükті әвезім, 10 балаға, ана болған адамға, 11-ші бала болам, мен өзім. Бәрекелді, алғысымызды білдіреміз. Әнебек аға, қандай жырмен жалғаймыз? Мына өнер сапары барысында атсалысамыз, мына сол кештің жүргізушісі көбіне Елдар, мен кезектесіп жүргіземіз. Манағы дала дидар өнер кештерін. Сол кезде кеште жүргізбеген уақытта өздерде өлең оқимыз мына ақындар шығып. Енді бұл жерде көп деген өлеңдерін жаттадық, біреуін оқып берейік. Жаныңызға жақын. Қадыр, жалпы мынау Қадырдың өлеңдерінде мынау қазақтың менталитеті, қазақтың салт-дәстүрі болмысы көп деп кездеседі ғой. Бір жалпы әлде күшін жоймаған деп ойлаймын осы өлеңнің ішіндегі мағыналары. Енді кішкене біздің қазаққа аздап тиіп кетуі мүмкін, бірақ енді өте сәтті шыққан өлең деп ойлаймын. Мынау қазақтар шетелдік қонақтарды таныстыру деген өлеңін білеміз. Тағы да бір өлең бар екен, тағы да қазақтар хақында деген. Осы өлеңді оқып көрейік. Керек жерде жұмсай алмас күшінде, кемшілік бар үлкенімде кішімде, сәл ертерек ошағының оты өшкен, қазақтардың бір қайнауы ішінде. Тауым биік, көлім тұнық, жерім кең, кім болса да бізге дос боп көрінген, бір жантайса тұру қиын, жайылып жүрген малын қайыруға ерінген. Қай заманда бұл даладан қашты мұң, қыр тұрғынын шайпау тағдыр шашты мұң. Бабам қазақ бүгін тойса опыңай, ұмыта салған кеше көрген аштығын. Кейбір ері күдер үзіп жасықтан, күрескенмен қалғанша қасыққан, жылдар бойы жаула судан жалығып, дұшпанымен тіл табуға асыққан. Анықталып тарихтағы бағамыз, өзімізді қашан іздеп табамыз, бір қонысын алмай әбден игеріп, жаңа қоныс армандаған бабамыз, керек жерде жұмсай алмас күшінде. Кемшілік бар үлкенімде кішімде, тәлертерек ошағының өтешкен қазақтардың бір қайнауы ішінде. Қарсы келмес ұл сөзіме жөндіққан, қандық емес жеке жеке болдыққан, бірде олай бірде бұлай бұл қалып, қазақ болу оңай емес сондықтан, қазақ болу оңай емес сондықтан дейді Қадыр ағамыз. Бәрекелді, енді Қадыр ақынның әр өлеңінде бір түпсіз терең ой жатыр, оны күллі қазақ біледі. Сіздерге алғысымызды білдіреміз. Жеке шығармашылықтарыңыз да дами берсін, тек халықты жақсы жүрмен қуанта беріңіздер. Қымбатты көрермен, біздің арнадан алыстамаңыздар. Қазір хабарымыздың екінші бөлігінде тағы бір қадірлі қонақтарымызбен сұхбаттасамыз, ал әзірге бейне баян қарай тұрайық. Oh,
Бәрекелді, қымбатты көрермен, арнада күн шуақ хабары жалғасып жатыр. Тікелей эфирдеміз. Егерде біздің бағдарламаға хабарласқыңыз келсе, төменде байланыс нөмірлері көрсетіледі. 28-58-69 нөміріне қоңырау шалып, 837-264-15 нөміріне СМС жолдауға мүмкіндік бар. Бүгінгі тақырып біздің қадыр қазынасы, қазақтың ақыны, көрнекті жазушысы Қадыр Мырзалиевтің 85 жылдық мерейтойы мен Қадыр орталығының 5 жылдық мерейтойын әңгіме етіп отырмыз. Хабарымыздың екінші бөлігіндегі қонақтармен таныстырып өтейін. Талғат Мықи, ақын, сондай-ақ Бекболат Қаленов, ақын, осы аталмыш орталықтың қызметкерлері. Қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз жақсы деп ойлаймыз. Енді жаңа Айнабек Мырза осы 5 жылдың ішіндегі жобаларға тоқталды, халықтың жақсы қабылдағанын, әлде жалғасатындығын айтты. Енді карантин сіздерге қаншалықты кедергі болды? Осы карантин кезінде қаншалықты онлайн жұмыстар жүргізілді? Осы туралы білсек. Рахмет. Енді мынау қазақтың қадыры, жаңа өзіңіз айтқандай, биыл 85 жыл туғанына, орталықтың 5 жылдығы. Осындай мерейлі даталарда, осындай Қадыр атамыздың даңқы тағыры асқақтайтын уақытта, енді бүкіл әлемге төніп тұрған қауіп қой, елге індет келіп, біраз мұлайша айтқанда жұмысымызға кедергі келтірді деп айта алмаймыз. Енді қазақ, Қадыр қазақтың жүрегінде дей тұрған менде жаңағы елдегі бүкіл қауіпсіздік шаралары сақталып, басқа мекемедегілерде бізде де ұжымның 80% үйден қашықтықтан жұмыс жасап онлайн. Көптеген қадырдың қазынасын насихаттаумен айналысып келе жатырмыз. Былайша айтқанда сол наурыздың басынан қазіргі уақытқа дейін көптеген шараларды атқардық десек болады. Енді басты мақсат жаңа Қадыр атамыздың 85 жылдығын жан жақты атап өту болатын. Мысалға, енді орталық қызметкерлері бәрі де барынша үлес қосып жатыр. Соның ішінде мысалға орталықта қызмет ететін ақындар, облыстың ақындарын, айтыскерлерін айтуға болады. Олар енді карантин басталысымен үйден Қадыр ақынның өлеңдерін жатқа оқып, яғни видео мен көрерменге ұсынып келе жатыр. Сонымен қатар онлайн айтыс, яғни қазақтың көңілін көтеретін осындай жабырқау уақытта ақындарымыз уытты жырларымен, ащы әзілдерімен, басқа да мәселелермен онлайн айтыс жолдады. Сонымен қатар біздің ол бұрыннан бар үрдіс, осы Қадыр Мырзалиев атындағы мәдениет және өнер орталығының атындағы әлеуметтік желідегі парақшалар күндіз-түні жұмыс жасайды. Қадыр қазынасы немесе Қадырдан бір пікір деген атаумен күнде Қадырдың бір өлеңін және афоризмдерін салып отырамыз. Енді ол өлеңдер қайталанбайды, себебі Қадыр ол өмір бойы еңбектенген адам, оның қай өлеңі де бір қырқынарға жүк бұлардай өлең деп ойлаймыз. Басқа да енді әншілеріміз үйден ән айтып жаңағы жолдады. Жалпы енді осы Ақжайық телеарнасына келіп те ақындарымыз карантин уақытында өздерінің жүрек жарды өлеңдерін жолдап, әлде талай жоспарлар бар. Енді бұл індеттің ілмегінде ілігіп біраз адамдар ауырып жатыр ғой. Дегенмен де карантин тезірек аяқталған жағдайда да біздің бұрынғы қалыпқа есіміз тез жиып, тез көше аламыз деген ойдамыз. Себебі жылдың соңына дейін Қадыр атамыздың осы мерейтойы аталып өту керек. Әлде осы ақын атындағы орталық осындай жан жақты жұмыстарды қамтып жалғастыра береді. Бәрекелді, орталықтың жұмысына қатысты сұрақтарын қойып жатқан көрермендеріміз де бар. Қазір кейін тоқтала өтеріміз. Енді Талғат Мырза, қош келдіңіз тағы бір мәрте. Енді Қадыр ақынның көзін көрген азамат ретінде ерекшесіз. Осы бір алғашқы кездесуіңіз, алған әсеріңіз, сол кездегі қандай әңгіме болды, сол қызық болып тұр? Енді ең алғаш жаңағы Қадырмен танысқан кітабымен таныстық қой енді. Ол кезде баламыз әлі 6-7 сыныптар болу керек.
Қадыр Мырзалиевтің кітабын ашып өрінде ең бірінші бірінші бетін ашқан жоқ, тек ортасын ашып алғанда түскені көзіме. Өмір өмір деп алғы құлшынасың, өмір үшін белгілі тыншымасың, әр жағында көшенің аман тұрып, бер жағында морктен бір шығасың деген бірақ шумағымен бастадым, таныстым. Осы шумақпен басып таныстым қадым. Содан соң ол кезде біздің бала кезімізде жаңа Қадыр Мырзалиевтің 18 томдығы, 12 томдығы басталып шыққан қалың-қалың томдықтар шығып атқан кез. Енді сол нені сол жата жастанып Қадырдың бір 2-3 қайтара оқып шықтық сол кітабын жалықпай. Сөйтіп танысып Қадырмен ауырдық бала кезде. Сол кезде енді бала кезімізде әркім жаңағы әр жерде өлең оқытады, ақын деп арқамнан қағады, маңдайына сипады алдыңғы буын ағаларым деген сияқты. Сондағы мен ең басты бала кезге арманым Қадырды көріп, мен былайғы жұрттың ақынсың дегеніне мен бала көңіл ғой ол кезде қанағаттанбай жүрдім де, сол сөзі ақынсың дегенді Қадырдың аузына естігім келді. Сосын жаңағы сол кездері 2005 жылдар ғой, Қадыр ақынның 70 жылдығы тойланып отыр. Елге шақырып жаңағы неде оқырмандармен кездесу болды. Қазір өлкетану несінде мұражайында сол кезде Жансая Мусина студент, мен оқушымын, екеумізді жаңа Қадыр ақынның алдында өлең оқытты. Жансаяның өзіндік стиліне сай жерлесе бір әзіл өлең оқып берді. Мен жаңа сол кезде көкейімде сұрақты пайдаланып қойып алғым келді де Қадыр ақынға өлең арнап, ең соңында елдің бәрі ақын дейді, ал аға ақын ба айтыңызшы осы мен деп, осы мен деп аяқталатын өлең болды. Сол кезде Қадыр ақынның өзі үш рет маған сен ақынсың деп бір арманды орындап берген көз тірісінде. Содан соң жаңағы 11-ші сынып оқып жүргенде қыс мезгілі, қысқы демалыс қой енді мектепте, сол кезде қалаға келген екен, арнайы үлкен кісілерді салып елдегі мені жаңағы іздетіп тауып жаңағы кісілер арқылы үйіне алдыртты өзінің. Жаңағы ол кезде Қырымбек Көшербаев әкім болған кезде Қадыр ақынға елге шақырып үй берген болатын, қазір 30-шы мектептің қасында. Сол адрес бойынша барып алдында отырып бір жарты сағаттай әңгімесін тыңдаған. Енді ол кісі шақырып алып жаңағы енді өмірдің түйгені көп қой. Сол кезде түйгені көп, біраз нәрсе айтты жарты сағаттың ішінде, бірақ мен түйгенім аз, себебі деген көз алдымда тіраңыз отырды. Сол жаңағы соның әсерімен бе есімде қалған. Енді ол кісінің біраз әңгімелері айтты, жаңағы әдемдік әдебиетте мысал келтірді. Сол кезде жаңағы ақын боламын десең, өзіңді дамытамын десең, сенің мойың күн сайын жұмыс жасау керек өлеңмен. Жаңағы енді ол кісі өзі де бар өмірін барынша үнемдеп, басқаларды жеңу маған түк емес, мен өзімді өзім жеңген қазақпын деп ол уақытты жеңіп кеткен адам. Соны барынша миыма құюға тырысты. Жарты сағаттың ішінде жаңағы скрипт мысал келтірді, әлемді тамсандырған скрипкашылар, олар бір күніне бір 2-3 сағат жұмыс жасамаса саусақтар қатып қалады екен. Сол сияқты сенің миыңда былай үнемі ойлаудың, ойдың үстінде болу керек, ізденістің үстінде болу керек екен деген нәрсені санама сіңіріп жіберді. Енді оны қаншалықты біз қолымыздан келіп жатыр оны айта алмаймын. Сондай бір жарқын сәттер есімде қалды Қадыр Мырзалиевтің көзін көргендегі сіз сұрап отырған сұраққа байланысты ғой. Бәрекелді. Енді сол бір сәт сізді қанаттандырып, одан сайын шабыттандырғаны рас шығар. Енді қазір жаңағы қаншалықты орындай алып жүрмін айтқан деп жүрсіз, иә? Дегенмен осы бір желкенің қыры жібермей қалған сәтте осы бір Қадыр ақынның сөзі айтқаны, сол бір кездегі кездесу есіңізге түсіп кете ме сізді қамшылап? Түседі ғой, түседі. Енді бірақ енді қазіргі заманда енді шығармашылыққа келетін болсақ, енді мысалы Қадыр Мырзалиев сияқты бір тарихта қалатындай тұлға болмағаннан кейін, тұлға болып қалмайтыныңды білгеннен кейін кейде андай пессимистік ойлар басып кететіні рас. Енді ол кісілердің өзі студент боларда Алматыға кетерде мен ұлақым боламын деп аттанған, алдына мақсат қойып кеткен, бас мектеп бітіргеннен мақсат қойған адамдарға өзінің енді тағдырын шамамен іштей өздерінің деңгейлерін бұлар білді деп ойлаймын бұл кісілер. Сондықтан бұл кісілердің нелер мақсаттары бізге. Демек сіздің пайымыңызша талант бұл тума талант болады, иә? Жүре бара қалыптаспайды ғой адам.
тума енді Қадыр Мырзалидің өзінің сөзі бар, жаңағы талант 1%, 99% еңбекпен келеді дейді. Енді сол сөзді іс жүзінде дәлелдеген кісі деп қабылдаймын. Жақсы. Бізде қоңырау бар деп хабарлағандай болды. Бізді күтіп тұрған желіде көрермен бар ма екен? Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Күншуақ бағдарламасы ма? Мен мына Ақжайық ауданынан Шаңтай деген ағаммын. Сәлеметсіз бе, аға? Танып тұрмыз. Қалдарың жақсы ма? Хабарларым құтты болсын. Мына Қадыр ақынның көздің тірісінде классик саналған бәріміздің де ұстазымыз Қадыр ақынның тойына байланысты жүргізіп отқан хабарларыңа үлкен рахмет айтайын біріншіден. Екіншіден енді мынау балдардың барлығы ақындардың, енді бала деп отырмыз ғой, жасымыз үлкен әкелері болғасын. Барлығы да маған таныс, барлығы да менің музаның мүшелері, анау Оралдағы талаптың ақбереннің мүшелері содан қанаттан шыққан, енді барлығы да жаңағы аспаннан домбырасын ұстап түспейді ғой. Сол бауыржанның қанатының астына алып, бауыржан қазір ары қарай бұларды қанаттандырып жатыр, оған да ризамыз. Менің енді бір айтайын деген нәрсем, мына Қадыр орталығы деген қазір бүкіл алты алашқа мәлім болған орталық өте жақсы, ешбір облыста бұндай орталық жоқ. Осыны мен өзім бір Қадыр сарай деп атап едім, ертеректе өзімнің ойыма келген атау болды да, соны өзім әлі солай атап жүрмін. Енді олар мәдениет және өнер орталығы бірдеңе шұбыртып алып, спорт дене шынықтыру деп қазір атай береді ғой. Одан кері тілге жеңіл, жаңағы Қадыр сарай деп осыны атау керек негізі, осылай елдің аузына салу керек. Соған қалай қарайды екен мынау біздің жас ақындарымыз? Бұл бір. Екіншіден енді мына Жұбан туралы ауызға алып кетті алдыңғы ақындар. Жұбанның да биыл 100 жылдығы. Қадыр менен де мықты ақын деп өзім мойындап кеткенін айтты жаңа ақындар, жас ақындар. Сол ақынның да биыл 100 жылдығы келе жатыр. Иә, осыған да жаңағы атсалысу керек, жан жақтан атсалысып та жатыр ғой енді. Ескерткіші тұрғызылайын деп жатқанын естіп жатырмыз. Біздің аудан орталығында Қадыр орталығы салынып жатыр. Осының барлығы енді мына індетке байланысты толыққанды өтпей қалуы мүмкін. Егер ашылып жатса, қазанның 5-і туған күні 42-тің аяғында тойланады. Енді осы бағытта қандай жоспарлар бар екен, бір ақындар айтысы болады деген мәселе естіп едім Жұбанға байланысты. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Бір емес екі сұрақ жолдап отырсыз. Осы балдардың жұмысына жеміс тілеймін барлығы да. Иә, мына індетке қарамастан өздерінің еңбектерін жалғастырып жатыр ғой енді. Жалпы рухани әлем, иә, мықты болсын Жайықтың рухани әлемі. Мына мәдениеті босағадағы ел төрге өте алмайды дейді. Сондықтан сол Қадыр сарайға да үлкен сәттілік тілеймін, сіздерге де сәттілік. Рахмет көп көп. Рахмет аға, аман болыңыз, жиі хабарласып тұрыңыз. Енді ағамыз сіздерге сұрақ бағыттап жатыр. Осы бір Қадыр сарай деп, осы бір атау жаңағы тілге жеңіл, жүрекке жылы сияқты деп. Иә, иә, енді ол рас. Жаңағы Сағынтай ағамыз хабарлап бізге батасын жолдап жатыр ғой. Ол кісі үнемі біздің шарамызда қалмайды, бел ортасында жүреді. Біраз жаңағы атқарып жатқан шарамызды көзімен көріп жүргенін айтып жатыр ғой. Қадыр сарай деп ол кісі, иә, үнемі келген сайын сөз сөйлейді. Сөз сөйлегенде міндетті түрде Қадыр сарай деп бізді жаңағы бейресми атауы айналып келеді біздің орталықтың. Ел оны жаман емес деп ойлаймын, халық солай атап кетсе. Енді Қадыр біздің орталықтың тұсында жаңағы Қадыр шағын аудан деп аталды. Біздің жаңағы неміз сол кезде сол жердегі аялдамамызда Қадыр Мырзалиев орталығы, Қадыр сарай, Қадыр ескерткіші бір сондай бір өзінің бір тұрақты атауын қалыптастырып алды. Иә, Қадыр орталығы дегенде қай жерде екенін бәрі біледі. Иә, жаңағы енді Қадыр сарай деп ел атап кетсе нұр үстіне нұр болады деп ойлаймыз. Енді жаңағы екінші сұрағына байланысты ағамыздың жаңағы алдымызда сөйлеген ақындар да жағын терлетіп жақсы баяндап берді. Біздің жаңағы 5 жылда атқарған жұмыстарымыз, 5 жылда жеткен белестерімізді енді негізі жаңа осы мерекелік датыларға байланысты Қадыр орталығының 5 жылдығы мен ақынның 85 жылдығына байланысты жоспарымыз бойынша бір қайнап жататын тірлігіміз қайнап жататын уақыт еді бұл. Енді бір жаңағы ондай мүмкіндік берілмегеннен соң көп деген бір жақсы жоспарларымыздың суығы басылып қалды мынау індетке байланысты. Бірақ енді біз сонда да қарап отпай бір моментін күтіп отырмыз. Ерден жаңағы мынау карантин деген нәрселер ашылып қалса жаңағы ағамыз қойып қалды бір ақындар айтысы деген нәрсе, Қадыр мен Жұбан ақынның тойына екеуін қатар атау беріп бір үлкен республикалық айтысымыз жоспарда бар. Ол енді уақыт көрсетеді.
Birudun ardan baktın yazbağın bizim mağdayağa deyik, mağdayımızda ne yazılat, biz dek nesin kütübe oturamız. Degenmen niyet bar, ya? Niyet bar, dayındık bar, jos bar bar. Şimdi bizim körmendirimizden de sorağı osu aytısqa qatısta eken, aldağı uaqta aytıstar bola meken, kanday aytıstar dep sorap jatkan körmendir bar, sondayaq sizlerge izgi tilektern joldap jatır. Bärekelde, kuanıştımız, kadır ortalığı, kazır birden bir biregi medeni oşaq, tek şarmaşılık tabıs tilemiz, bekten körne bersin. Деп тілегін жолдап жатыр және қайырлы күн күн шуақ бағдарламасы қадыр орталығының қызметкерлеріне тек жемісті еңбек тілейміз. Шарықтай берсін, шабыттана берсін, жиірек айтыстарды өткізсін, біз сағындық дейді. Я, айтыс мәселесін жаңа Талғат мырза айтып өтті. Я. Соны өткізіп алсақ та біз үлкен. Соның өзі қазіргі мына уақытқа, уақыттағы. Я. Өте қиынға соғып тұр дегенмен, әлі де мүмкіндік бар өткізу, иә? Иә, үміттеніп отырмыз. Жақсы. Енді сәтті іске асып кетсін деген тілек бар. Енді айтыстан бөлек қандай жобалар қолға алынбақшы? Осы туралы айтып кетсек. Жоспар. Жоспарлар көп. Мысалға, жылдың басында жоспарымыз болды, қадырды жатқа оқиық деген. Бұның мәнісі енді қадырды еңбек деген баладан еңкейген кәріге дейін білетін белгілі. Әсіресе оқылым жағынан да кітап шығару жағынан да Қадыр ақын былайша айтқанда біраз өз қатарластарынан алда тұр деген ол жаңсақ пікір емес. Оны халық та жалпы Қадырдың оқырмандары да мойындайды. Мысалға жаңа Қадыр жатқа оқиық деген жоба қазір қай ауылға барсаңыз да Қадырдың өлеңі жоқ дегенде бір өлеңі жоқ дегенде екі өлеңін тіпті бір ауылдарда үлкен кісілер бар. Зердесі мықты, санасында саңлауы бар үлкен кісілер сол Қадырдың 30-40 өлеңін жатқа біледі. Тіпті біздің орталыққа бір күні жаңа 5 жылдық аясында бір шара ұйымдастырып жатсақ, бір үлкен кісі келіп тұр, қазір аты жөнін ұмыттым. Қолында бір шоқ гүлі бар, Қадыр атамызға тағзым етіп, гүл шоғын қойып ескерткішіне сіздерге өлеңін оқып кетейін деп келдім дейді. Қараңызшы, мынау деген бұл деген ақынға деген құрмет, өлеңге деген жаңағы құрмет деп түсіндік. Сондай жандар Қадырдың өлеңін жатқа білетін адамдар әр ауылда бар. Сол аудан-ауданды жинастырып, мысалға кісілерді әкеліп, сол жақта өнерпаз әншілер Қадыр ақынның әнін шырқаса, жаңағы жатқа білетін кісілер Қадыр ақынның өлеңдерін оқып, афоризмдерін орындаса, бұл да бір жаңағы ауылда отырған кісілерге де бір жақсы бір демеу болар еді. Жақсы, Бекболат мырза, алғыс білдіреміз. Енді жоспарлар ойда көп шығар, иә. Енді тек қана Қадырдың шығармашылығы емес, Қадырдың шығармашылығын өз шығармашылығымен мысалы насихаттайтын жоспарларымыз да болды. Мысалы тек қана ақын жазушылар емес, бізде өңірдегі айтыс мүшәйра емес, суретшілерді де біз мысалы солармен де жұмыс жасағымыз келді, жоспарымыз болды. Мысалы Қадырдың неше том-том өлеңдері бар, жаңағы немен суреттелетін, жаңағы баяндалатын. Соларды суретшілер арасында мысалы конкурс өткізгіміз келді, жаңағы Қадырдың өлеңдеріне байланысты әркім өзінің қиялымен суреттерін салады деген сияқты. Сондай нәрселер болды енді бұл. Әттең деп қалдық. Ойда көптеген идеялар бар, иә. Тек ең бастысы осы бір індеттен құтылып алайық, содан кейін шығармашылық жаңалықтар міндетті түрде болады. Енді көрермендеріміз тіпті сіздердің бір-бірлеріңізбен айтысса екен, екеуі де суырып салма айтыскер ғой деп тілектерін білдіріп жатыр. Дегенмен бізде уақыт тығыз, алдағы уақытта да бөлек осы Талғат мырзамен, жаңа ғана Бекболат мырзамен, оның алдыңда болған Айнабек мырза, Эльдар мырзамен тағы да сұхбаттарымыз бола жатар, қымбатты көрермен. Ол жағынан түсіністік танытып ңыздар. Қазір енді бізде уақыт тығыз болғандықтан сіздерден екеуіңіздің біреуіңіз бір өлеңмен түйіндесек дейміз. Енді көлден үлкен теңіз бар, елден үлкен еңіз бар, ең алдымен ел қамыс, одан кейін қалғаны деп екі өлеңнің бірін елге арнаған классик ақын ғой Қадыр ағамыз, атамыз. Сондықтан халық деген өлеңін оқып берейін. Қалай еді? Ой-ой. Есіңізге түскен бір өлеңінен бастасақ? Арнайы дайындайын. Жақсы. Бекболат мырзаға кезек берейік ендеше. Иә, Қадыр ақынның өлеңдерін оқып жүрміз. Аңырақай айқасы деген
өлең қазір есіме түсе оқып көрейін. Азына берді бір кезде адырналардың дауысы қипақтап қалды ілезде, қалмақтың есі ауысып. Құйылды солай оқыста қазақтың қалың әскері. Алдымен кірді соғысқа Әбілқайырдай жас бері. Барады бұл бұрқырап байқасам күрең қасқаны. Ғаламат сурет шырқырап аттардың ұма қасқаны. Құттары қашты туғылап, құтқармақ енді қай залым. Үкілі темірді ұлға ұшында кетті найзаның. Кімдігім мұнда аяпты, қызылған болды көк алап. Астында жатты аяқтың тұлымды бастарды ұмылап. Тұрғандай мықты желгейін жапырылғандай балғырақ. Басы жоқ дене еңкейіп, жан жоқ қолдар салбырап. Басыңнан бағың тайғанда құзғындар қонып тояттар. Есін тастап майданға ойқастап шықты қияттар. Өмірде мынау қарағым өлімден қашқан ертулер жамырап қайда барады жебе қадалған желкелер. Ағайын біраз бөгелді астына тудың топталып, жаманат хабар жөнелді жоңғар қақпасын бетке алып деген. Бәрекелді. Алғысымызды білдіреміз, алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Уақыттарыңызды бөліп, осындай бір тағылымды әңгіме айтқандарыңыз үшін әлде жүздесеміз деп ойлаймын. Ол күндер тек жарқын болсын, жақсы жаңалықпен келіңіздер. Енді Қадыр ақынның өзінің көпшіліктің аузына түсе қоятын шумағы бар ғой. Үліпіл деген тамырындай шекенің жеке сағат, жеке тәулік, жеке күн. Үлгермейміз түсініп те байқап та, кейбір сәттің нағыз бақыт екенін деп, осы Қадыр ақын айтпақшы, әр сәттен бақыт іздеп, тек бағалай білейік, қымбатты көрермен. Сіздер бірақ экраннан алыстамаңыздар. Қазір бейнебаяннан кейін орталықтың әншісі, керемет әнші Ерлан Қуанышевтың осы Қадыр ақынның сөзіне жазылған Сейдолла Бәйтерековтің Кездерей әні шырқалмақ. Бағдарламамыз осы әнмен түйіндермек. Ендеше сіздерді экранды жоғалтпауды сұраймын, ал мен өзім қоштасамын. Келесі күн шуақтың шығарылымында кездескенше аман сау болыңыздар. Ultimum kurşun bağışın.
Жанында қазақ ұлтыңның күреші бағы үшін Арында қазақ шалында қазақ бар әлем танысын Қанында қазақ жанында қазақ ұлтыңның күреші бағы үшін Арында қазақ шалында қазақ бар әлем танысын Торғындай жұмсақ түндерде Төбеден қалқып көшкен ай Жырларға толы күндер мен Сырларға толы кештер ай Көңілге қуат дем берген Күлкіге жомарт үйлер ай Шырқата салған әндер мен Шалқыта тартқан күйлер ай Шалқыта тартқан Күлір ай, кездер ай, ерге кездер ай, кездер ай, зерге кездер ай. Шоқ болып түсіп жүрекке, түбінге жеткен көздер ай. Жеткен көздер ай Арғымақ көңіл еліріп Арынын әрін бастығай Осылай лаулап өмір ай Өтердей болған жастығай Күлімдеп өткен күндер мен Шарқылдап өткен Кеттіңдер екен кім керіп Қуаныштар мен мұндар ай Қуаныштар мен мұндар ай Кездер ай ерге кездер ай Кездер ай зерге кездер Жеткен көздер ай